24 кезе телеарнасында жаңалықтар уақыты, сіздермен бірге мен Алтынай Нүгірбек. Сәлеметсіздер ме? Алдағы 5 минут аралықта мен және менің әріптестерім сіздерді мәдениет жаңалықтарымен таныстыратын боламыз. Бірнеше ғасыр бұрын танымал болған бал кештері қазіргі кезде де заманауи көпшілік арасында қызығушылыққа ие болуда. Таяуда Астанада 6-шы қайырымдылық бал маскарады ұйымдастырылмақ. Қазір бұл шараның дайындық жұмыстары қызу жүргізілуде. Дайындыққа түсіру тобымыз барып қайтқан еді. Балдың сиқырлы ырғағында елорда тұрғындары мен қонақтарын 6 желтоқсанды биге бауырып әкетеді. Ақсүйектер іс шарасына кастингтен өткен патшалық би өнерін меңгерген кез келген жан қатысалмақ. Дайындық 5-ші қарашада басталып кеткен болатын. Жалпы бұл қайырымдылық балға бағытталып отыр. Ол Астанада өтеді. Қазір әрбір адамның билердің қандай форматта және қандай болатындығы туралы түсінік қалыптастыру ниетімен дайындық курстары жүргізіліп жатыр. Дайындық курстары барысында серіктестер әуенмен оның ырғағын сезініп, бір-бірлеріне құлақ асулары қажет. Дайындықта олар арнайы курстан өтеді. Бұл курстар тегін. Осыдан кейін олар балға баралады, яғни тілек білдіргендердің бәрі де қатысалады. Бал ұйымдастырушылар бағдарламаға 6 би түрін қосуды жоспарлап отыр. Міндетті түрде дәстүрге айналған Вен вальсі мен полонез биі болады. Сонымен қатар қатысушылар бағдарламаның алуан түрлігі ретінде тағы да ирландық келі мен польканы үйренбек. Ал концерттен соң ұйымдастырушылар қонақтарды рок-н-роллмен қуантпақ. Табыспаған махаббат, Кармен мәңгілік оқиғасы жайлы астаналық жас көрермендер театры сырын ақтарды. Театрдың көркемдік жетекшісі Нұрғанат Жақыппай сахналандырған қойылым енді репертуарға тұрақтанып, міне осымен 2-ші жыл қатарынан елордалық көпшілікті қуантып келуде. Белгілі режиссерден өзге қойылымға дарынды балетмейстер Гүлназ Бахарова мен хормейстер Гүлнар Ғизатова да өз үлестерін қосты. Асқан Сұлу Карменнің рөлін Айым Жүсіпбеков ойнаса, Хосе бейнесін Бекжан Керімбаев сомдайды. Жалпы өзімнің мына творчествомды көп декорацияға жүгінбеймін. Мына қиялым өте ұшқыр жұмыс істей бастайды. Онда сол декорацияның орнын актердің ойынменен толықтырамын. Түрлі формаларға жүгінемін. Нағышынай режиссерлік стабы сол сахна көркінің аз болуында. Әртістер сюжеті сахнада үлкен мағынаға ие болатын өрт сөндіргіш сатылар арқылы отып отырады. Жалпы Қазақстанның көптеген облыс орталықтарын апардық. Өте жақсы. Өте қабылды, өте жақсы. Ойымызда шықты ғой деп ойлаймын. Және де бұл ұлы шығарма ғой. Музыкалық драма театр сахнасында 2 жыл бойы қойылып келсе де спектакльге деген қызығушылық артпаса кемеген емес. Әр сайын ол залда қойылымды аса зор сүйіспеншілікпен тамашалайтын көрермендерге лық толтырады. Шығарылым соңында ертеңгі күнге Қазақстанның мәдени афишасы. Максим Горький атындағы орыс драма театры Аң патшасына арналған Үйшік атты спектаклін көрермендер назарына ұсынбақ. Дәл мұнда Обломов қойылымы өтеді. Астанадағы Қазақ ұлттық өнер университетінің орган залында Сарыарқа халық аспаптар ансамблі Думанды ел атты концерттік бағдарламасымен өнер көрсетпек. Өміріңізді тек әдемі де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Бұл мәдениет бағдарламасы сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыздар. Көріскенше, күн жақсы болсын.